Я поздравляю вас с тем, что Алматы полностью переходит на цифровое вещание. Аналогтық эфирді өшіру рәсімі қала әкімінің қатысуымен Көктөбе телемұнарасында өтті. Еліміздегі ең биік мұнара тек Алматы аумағын ғана емес, жақын маңдағы 200 елді мекенді цифрлық сигналмен қамтиды. Онда Қазақстан бойынша телерадио хабар тарату желісін бақылау және мониторингті орталығы орналасқан. Мамандар қала тұрғындарының цифрлық форматқа дайындығын бақылап, аналогтық жүйені бір айдың ішінде кезең-кезеңмен өшіретін болады. Аналогтық жүйе енді бір айдай бірге қатар жүреді, сосын бір айдан кейін толығымен өшіріледі. Аналогтық жүйеде кейбір үлгере алмаған кісілер солардың несін сигналын қарап, сосын өшіреді. Ал республика бойынша цифрлық жүйе арқылы хабар тарату кезең-кезеңмен 2012 жылдан бастап жүзеге асып келе жатыр. Бүгінде Маңғыстау, Қостанай, Түркістан, Павлодар, Жамбыл және Алматы облысының тұрғындары сапалы телевизиялық контентті тамашалауда. Қазір халықтың 91% цифрлық хабар таратумен қамтылған. Ал жалпы Қазақстан бойынша аналогтық эфирді өшіру осы жылдың соңына дейін аяқталады. Цифрлық стандарт отандық телеарналардың хабар тарату үлесін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Қазіргінге 546 радиотелевизиялық станция бүкіл Қазақстан бойынша істеп тұр. Жоспар бойынша 827 РТС радиотелевизиялық станциялар қосылады. 2022 жылы толықтай Қазақстан цифрлық эфирлік телевизияға көшіріледі деп жоспарлап отырмыз. Енді алматылықтарға жоғары сапалы 30-ға жуық отандық телеарна қол жетімді. Сондай-ақ заманауи желінің арқасында тіпті шалғайдағы тұрғындар да телеарналарды HD форматта тамашалай алады. Ол үшін жаңа қабылдағыш пен антенна сатып алу керек. Екеуінің нарықтағы бағасы шамамен 5000 теңге шамасында. Ал телеарналар үшін кабельдік операторға ақша төлемейсіз. Айта кетейін, цифрлық хабар тарату желісінде алматылықтар біздің телеарнамызды 9-шы каналдан, елордалықтар 17-шы каналдан, ал қалған өңірлер 18-шы каналдан тамашалай алады. Отау ТВ отандық желісінде біз 17-шы каналдамыз. Сымбат Ноғай, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.